Бәріне сәлем! Сіздермен бірге компания мен оның Алина Ньюс брендтерінің өміріндегі соңғы жаңалықтар арналған жаңа Алина Групп жобасы. Маркетинг департаменті Алинекс брендіне арналған керемет жаңа бейнероликтерді түсірді. Мақтануға тұрарлық, бұл роликтер қазірдің өзінде Алинекс Official YouTube арнасында және брендтік әлеуметтік желілерінде жарияланды. Біз солына шығарған сылақ көлемі Хеопс пирамидасын 1480 рет сылап шығуға жетеді. Кейде үй пана болмай кетеді. Қабырғалардан аққан су жайлылық пен тыныштықты бұзады. Алинекс гидрооқшаулағышы оның алдын алады. Мен ванна бөлмесіндегі жөндеу аяқталайын деп қалды ма? Фикслайн жіктерге арналған тегістегіш, бұл Фикслайн. Осы уақытта Ютубте Наша бренді өз қолымен жөндеу мектебін іске қосты. 10 қысқа бөліммен тұратын бұл серия сіз Наша өнімдерімен қабырғаларды сылау, еденді құю және плитканы төсеу сияқты жөндеу жұмыстарының қыр-сырын үйренесіз. Нам нужно правильно подготовить стену. 30 маусым күні Алматыда Алина Групптың презентациялық оқу орталығында Фавори брендінің кәсіби әрлеу мамандарында клиенттер мен серіктестерге арналған практикум өтті. Біздің жаңа Фавори бренді туралы толық ақпаратты Фавори KZ сайтында біле аласыздар. Персоналды басқару департаменті HR және маркетинг негізі қызметкерлері үшін екі стратегиялық тимбилдинг өткізілді. Ал маусым айының соңында ресми түрде HR мектебі ашылды. HR мектебі қызметкерлері дамуға көмектеседі. Ал егер біз өзіміз дамытсақ, біздің командамыз, біздің компаниямыз ертең күшті болады. Алматыда құрғақ құрылыс қоспалар зауытына аналитикалық холдинг Ranking KZ аккредитациясы келіп кетті. Инфотурдан кейін холдингтің бас директоры бізге шағын сұхбат берді. А строительный рынок на самом деле является мультипликатором развития экономики любой страны. Квадратные метры не возникают ниоткуда, они возникают из большого труда и большого количества строительных материалов. Так что вы в тренде, ребята. Және қорытында біздің айдарымыз «Неге?». Мен жұмысымды жақсы көремін, себебі маған ұнайды коллективім, жұмысым, жалпы маған арналған сияқты. Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Сапасы өте керемет, жақсы, жоғары продукт бренд үшін. Мен өз жұмысым өзіме қатты ұнайды. Осындай компанияда жұмыс істегенді мақтан тұтамын. Жақсы коллективпен осындай компанияда жұмыс істеген маған қатты ұнайды. Бен бірге болыңыздар және Алина Ньюспен жақсы жаңалықтарды жіберіп алмаңыз.